Маңғыстау облысының дін істері басқармасы Қазақстан Республикасының діни қызмет және діни бірлестіктер заңы негізінде дін саласы бойынша мемлекеттік қызметтерді көрсетумен қатар әртүрлі нысаналы орталарда деструктивті және радикалды діни идеологиялардың таралуына жол бермеу, тұрғындардың бойында оларға қарсы иммунитет қалыптастыру бағытында мүдделі мемлекеттік органдармен бірлесе отырып алдын алу және басқа да шаралар кешенін жүзеге асыруда. Қазіргі таңда өңірдегі діни ахуал сыртқы және ішкі теріс факторлардың ықпалына қарамастан айтарлықтай бір қалыпты. Дегенмен, ішінара құқық қорғау органдарымен терроризм және экстремизм баптары бойынша жергілікті тұрғындарды қылмыстық немесе әкімшілік жауапкершілікке тарту деректерінің барын айту керек. Мұндай деректердің орын алуына алдымен әлемдегі геосаяси ахуалдың, заманауи технологиялардың дамулары, әлеуметтік үрдістер, әртүрлі деструктивті және радикалды топтардың ұмтылыстары ықпал білдіретіні сөзсіз. Сондықтан террористік және экстремистік ұйымдардың, деструктивті топтардың тарапынан қауіп-қатерлердің сақталуын ескерсек, ұлттық қауіпсіздігі қоғамның тыныштығы басты мақсат болып қала береді. Сонымен қатар, өңірде деструктивті және радикалды діни идеологиялардан зардап шеккен азаматтарға қолдау көрсететін дін мәселелері бойынша ақпараттық талдау орталығы қызмет көрсетеді. Орталықтың теолог, исламтанушы, дінтанушы, психолог мамандарына жүгініп, мәселелері бойынша толық кеңес алуға мүмкіндік бар.